Hello everyone. Today we are going to talk about singular and plural nouns again. Өткен сабақта зат есімдердің жекеше және көпше түрлерімен таныстық. Сілтемесін жоғарыда қалдырамын. Ал бұл сабақ сол сабақтың жалғасы. Let's get started. Зат есімдердің көпше түрін жасау үшін s, es жалғау жалғанады дедік. Бірақ кейбір зат есімдердің көпше түрін жасау үшін жалғау жалғанбайды. Сөз түбірінің өзгеру арқылы ғана жасалады. Мына сөздерге назар аударайық. Мән, мен. Мән, мен. Мән, ер адам. Мен, ер адамдар. Көрдіңіз бе? Ортасындағы дауысының өзгеруі мағынаны да өзгертіп жіберді. Келесі сөз women, women. Women, women. Women, әйел, women, әйелдер. Foot, аяқ. Feet, аяқтар. Foot, feet. Tooth, тіс. Teeth, тістер. Tooth, teeth. Goose, қаз. Geese, қаздар. Goose, geese. Mouse, тышқан. Mice, тышқандар. Mouse, mice. Мына сөздерде де өзгереді. Child, бала болса, children, балалар. Child, children. Келесі сөзіміз ox, oxen. Ox, өгіз, oxen, өгіздер. Ал мына сөздер тіпті өзгермейді. Жекеше түрде де, көпше түрде де формалары бірдей. Мысалы, sheep, sheep. Қой, қойлар. Fish, fish. Балық, балықтар. Deer, deer. Киік, киіктер. Екеуі де бірдей. Ал егер алдында артиклі тұратын болса, онда ол бір деген ұғымды білдіреді, яғни белгісіздік артиклі қолданған кезде. A sheep, sheep. A sheep, қой. Sheep, қойлар. Осылай ажыратуға да болады. Келесі сөз person. Persons, емес. People болады. Person, адам. People, адамдар. Three people, some people, a lot of people. People are, people have деп қолданылады. People is, яғни to be етістігінің етістігін ғана қолданамыз. People have, people has деп айтпаймыз, ол қате. Мысалы, she is a nice person. Ол жақсы адам. They are nice people. Олар жақсы адамдар. Nice persons деп айту қате. Өйткені people көпше түрдегі зат есім. People, they, кімдер? Олар. These days, a lot of people use computers. Бұл күндері көп адамдар компьютер қолданады. Do you know those people? Ана адамдарды білесің бе? Some of people work too hard. Кейбір адамдар сондай тым ынтамен жұмыс жасайды. Келесі сөзімізде тек қана көпше түрде қолданылады. Police, яғни полиция. Police. The police are looking for the stolen car. Полиция ұрланған көлікті іздеп жатыр. Are looking болады. Police is looking деп айту қате. Қазақ тілінде ақпарат, ақпараттар, ақша, ақшалар деп айтқанымызбен ағылшын тілінде бұл сөздер тек қана жекеше түрде қолданылады. Қане назар аударайық. Advice, кеңес, көпше түрдегі кеңестер advice болады. Мысалы, he gave me some good advice. Ол маған жақсы кеңестер берді. Advices емес. Тек қана жекеше түрде advice болады. Қалған сөздерде де солай.
Information – ақпарат, ақпараттар. I need some information about hotels. Маған қонақ үйлер туралы ақпараттар керек еді. Informations емес. Knowledge – білім, білімдер. Яғни білім, білімдер бір сөзбен аударылады. Knowledge. He uses his knowledge for his job. Ол өзінің білімдерін жұмысы үшін қолданады. Progress. Жетістік, жетістіктер. I'm satisfied with your progress. Мен сенің жетістіктерің үшін разымын. Money, ақша, ақшалар. I've got some money. Менде бірнеше ақша бар. Money істеп айту қате. News, жаңалық, жаңалықтар. What is the news? Не жаңалық? Hair, шаш, шаштар. Her hair is dark. Оның шашының түсі қара қоңыр. Яғни шаш, шаштар екеуі де бір сөз. Hair. Hair істеп айту қате. Одан кейінгі жекеше түрде қолданылатын сөздеріміздің бірі ICS-ке аяқталатын ғылымдардың атауы да тек қана жекеше түрде қолданылады. Мысалы, mathematics, phonetics, physics, linguistics деген сынды ғылымдардың атауын тек қана жекеше түрде қолданады екенбіз. Мысалы, mathematics forms the basis of many other sciences. Математика басқа да ғылымдардың негізін құрады. Яғни forms жекеше түрде тұр. Phonetics is a branch of linguistics. Фонетика лингвистиканың бір саласы. Is, phonetics is қолданылған, phonetics are болмайды. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Егер бір нәрсе түсініксіз болса, комментарийге жазыңыздар. Келесі сабақта кездескенше.